Алматылықтар мен қала қонақтары жылдың басты спорт мерекесіне тағы да дайындалып жатыр. Орталық Азиядағы ең ауқымды жарыс Алматы марафоны биыл 1 қазанда өтеді. Жыл сайын Нью-Йорк, Берлин, Лондон, Токио және басқа ірі мегаполистерде әйгілі марафондар өтіп, оған бүкіл әлемнен спортшылар қатысады. Ал Орталық Азиядағы ең ірі марафон дәстүрлі түрде Алматыда. Титулды демеуші Каспий Кизеттің қолдауымен өтеді. Жыл сайын Алматы марафонына 10-нан аса елдің желі аяқтары қатысады. Көпшілігі тіпті Қазақстанға осы үшін арнайы келеді. Алматы марафон ең көп адам қатысатын бұқаралық шара және қаланың визиттік картасы іспетті. Бұл адамдардың бәрін осы спорт шараға жинау өте бір жақсы, бауырмашылықты арттырады деген ойдамын. Өте керемет. Бұл жердегі атмосфераны сезіну деген ол кез келген адам көру керек деп ойлаймын. Керемет сезім. Әр адам бұны сезініп көру керек деп ойлаймын. Каспий Кизет 7 жыл қатарынан салауатты өмір салтын ұстанатын қазақстандықтарды қолдайтын осы бір кең ауқымды спорт оқиғасының титулды демеушісі. Марафон бұл баршаға арналған мереке. Оған денсаулығында ерекшеліктері бар адамдар, ауыр сырқатпен күресіп жүрген балалар да қатысады. Ал қала тұрғындарының көпшілігі отбасымен келеді. Олардың арасында жастарды шаң қаптырып, айналасына энергия сыйлайтын қарттар да бар. Марафонға қатысу жарналары қайырымдылыққа жұмсалады. Марафон басталған уақыттан бері балаларды сауықтыру мен спортты қолдауға қатысты 25 ірі жоба жүзеге асырылды. Биыл да қаражат тағы бірнеше нысанның құрылысына бағытталады. Дүниежүзінде марафондар қалалардың басты көшелерінде өтеді. Өйткені бұл жай ғана спорттық шара емес, үлкен қалалық мереке. Және бұл мақсатта барлық жерде көлік қозғалысы бірнеше сағатқа тоқтатылады. Алматыда қалыс қалмайды. Жексенбі, яғни 1 қазан күні таңғы сағат 7-ден бастап бірнеше көшеде көлік қозғалысы тоқтатылады. Сондықтан марафон күні бағыттарыңызды алдын ала жоспарлаған дұрыс. Алматы марафон 1 қазан күні республика алаңында таңғы сағат 7-де басталады. Жүгірмесеңіз де қатысушыларды қолдап, қуат пен жақсы көңіл күй сыйлауға келіңіз. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы Алматыдан.